Еліміздің волонтер жастары да індеттен қайтыс болғандарды қайғыра еске алды. Елде төтенше жағдай басталғалы бері олар халықтың арасында жүр. Жағдайы төмен отбасыларға, мұқтаж жандарға дәрі-дәрмек, азық-түлік жеткізіп келеді. Жалпы эпидемия басталғалы ел бойынша 40 мыңдай волонтер қызмет еткен. Одан бөлек өз еркімен провизорлық орталықтарға барып, инфекция жұқтыру қаупіне қарамай, науқастарға көмек көрсеткен волонтерларды да айта кеткен жөн. Қайтыс болғандарды қайғыра мұңая еске алып жатырмыз. Алдағы уақытта тездетіп осы індетпен еліміз, жалпы әлем тездетіп күресіп, халықтың жағдайы жақсарып, бұрынғы қалпына тездетіп келсекен деген үлкен үмітіміз бар. Барлық халықты мұңаймауға, жасымауға шақырамыз. Волонтерлік қызметке үміт артып жатқан жандардың көбейіп жатқан әрине біз үшін қуантарлық. Біз бір-бірімізге көмектесіп, осы індетті жеңеміз деген үлкен сенім бар.